Қайырлы күн, құрметті көрермен, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте ерекше әрі керемет дәмді болып шығатын картошка мен тауық етінен тағам түрмен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап менімен бірге жасап көріңіздер. Егер каналыма тіркелмеген болсаңыз, подписация батырмасын басып, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Ол үшін бізге ең алдымен картошка керек болады. 4 немесе 5 дана картошканы алып, осылай үккіштің үлкен бөлігінен өткізіп аламыз. Картошканы үккіштен өткізіп алғаннан соң бір-екі қайтара крахмалын кетіріп жуып аламыз және де суын сырғытып алып тастаймыз. Келесі кезекте бізге болгар бұрышы қажет болады. Мен осылай қатырылған түрін қолдандым. Болгар бұрышын алып, ұзынша етіп, жіңішке етіп тураймыз. Болгар бұрышын жіңішке ұзынша етіп турап алдық. Келесі кезекте пиязды ортасынан бөліп, бөлінген бөліктерін тағы да екіге бөліп, осылай кішкене майдалау етіп, жіңішке етіп турап аламыз. Содан соң укроп қосатын боламыз. Укропты қыздар қалауыңызша көп немесе азырақ етіп қоссаңыздар болады. Көбірек етіп қоссаңыздар, ерекше дәм беріп, керемет дәмді болып шығады қыздар. Укропты да майдалап турап қосып алдық. Келесі кезекте дәміне қарай тұз қосамыз. Егерде менде қара бұрыш болмай қалды, қара бұрыш қосасыздар. Содан соң 2 ас қасық ұн қосамыз және де 2 жұмыртқаны қосып, жақсылап араластырып шығамыз. Қыздар, араластырғанда қатты мыжып араластырудың қажеті жоқ. Ол кезде суы қатты шығып кетеді. Картошкалы массамызды осылайша дайындап алдық. Келесі кезекте табамызға пергамент қағазын салып, үстінен міндетті түрде сұйық май құямыз. Пергамент болса да міндетті түрде үстінен көбірек етіп сұйық май жағып алыңыздар. Сол кезде картошкаларыңыз ешқандай да жабыспай пісетін болады. Мен осылай пергамент бітіп қалыпты. Екінші рет қайтадан қолдана беремін. Осылайша картошкаларымызды салып, формамызбен барлық жеріне жеткілікті етіп, біркелкі етіп, барлық жеріне жайып шығамыз. Формамызға осылайша біркелкі етіп орналастырып алдық. Енді міндетті түрде алдын ала қызып тұрған пеште 200 градуста 25-30 минут пісіреміз. Келесі салмасын дайындайтын боламыз. Мен осылай тауықтың төс етін алдым. Орташа көлемде 4-3 етіп турап аламыз. Құрметті көрермен, видеоларым ұнап жатса, әрі пайдалы болып жатса, каналымды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде подписация батырмасын басып тіркеліп алыңыз. Әрі каналыма кіріп, видеоларымды қарап шықсаңыз болады. Өзіңізге қажетті, қолжетімді видео рецепттер табатыныңызға сенімдімін. Неше түрлі тәттілер, ыстық тағамдар, тегін мастер-класстармен бөліскен болатынмын. Міндетті түрде видеоларымды қарап көріп, қолдап кетуді ұмытпаңыз. Келесі болгар бұрышын турап аламыз. Осылайша 4-3-ті кішірек етіп тураймыз қыздар. Содан соң пиязымызды да алып, қатты үлкен етпей, орташа кішірек етіп турап шығатын боламыз. Менде болгар бұрышын осылай алдында қысқа қатырып қойған түрі қолдануға өте ыңғайлы. Морозкіден шығарып қойып, кішкене ерітіп, осылай кез келген тағамға қоса береміз. Осы турап алған қоспаларымызды жақсылап қуырамыз. Қыздар, табамызға майымызды құйып, жаңағы тауықтың төс етін салып жақсылап қуырамыз. Өзінің сөлі шығатын болады. Өзінің сөлі шыққаннан соң үстінен пиязды, болгар бұрышты кезекпен салып жақсылап қуырамыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш және де қызарту үшін паприка қоссаңыздар болады. Мен мұнда кішкене бір ас қасықтай соевый соус қостым. Егер соевый соус ұнамаса, паприка қоссаңыздар да болады. Дәміне қарай тұзын, жаңағы соевый соус немесе паприкамыздың барлығын салып араластырып, ешқандай да су құймай, осылай орташа отта өте тез піседі. Қыздар, 10-15 минутта пісіріп аламыз. Осы уақытта біздің жаңағы картошкамыз дайын болды. Қыздар, осылай рулет сияқты пісіп шығады. Кішкене суытып алғаннан соң, видеода көріп тұрғандарыңыздай 6 бөлікке бөліп шығамыз. Бөліктерге бөліп болғаннан соң, қыздар, міндетті түрде осы картошкамызды келесі бетіне аударып барып, начинкасын салатын боламыз. Мен мұнда біріншісін жасаған кезде ұмытып кетіппін. Сіздің тағамыңыз өте әдемі көріну үшін осы жаңағы бөлінген бөліктерді бірінші алдымен
екінші бетіне аударып, содан соң ғана начинкасын салып, осылайынан оп-оңай, өте оңай орайтын боламыз. Арасына қатты көп салудың қажеті жоқ екен, қыздар. Ол кезде кішкене жыртылып кетеді. Мінекей осылайша теріс аударып алдық. Содан соң орташа етіп начинкасын салдық және де орап қоя салдық. Өте дәмді, керемет болып шығады. Арасы құрғақ болады деп қорықпаңыздар. Біз арасындағы тауық етін майға қуырғандықтан ешқандай да құрғақ болмайды. Егер де қаласаңыз, арасына майонез жағып жіберсеңіз болады. Жақпасаңыз да өте керемет болып шығады. Ешқандай да құрғақ болмайды. Барлығын осылай кезекпен жақсылап орап алдық. Содан соң бетіне майонез немесе егер де қаласаңыз сыр сеуіп және де қалаған аскөктеріңізді қойып духовкаға тағы да 5-10 минутқа салып аламыз. Неке қыздар, осымен біздің тағамымыз дайын. Менің пергаментім екінші рет қолданып жатқандықтан түрі онша емес болып көрінуі мүмкін. Өте ерекше, керемет, дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Жанына қалаған өзіңізге көкөністерді қосып ұсынсаңыз болады. Қияр, қызанақ қоссаңыз да өте ерекше етіп ұсынуға болады. Барлығы өзіңіздің фантазияңызбен. Қыздар, видеоны соңына дейін қарап, каналымды қолдап, келесі видеоның шығуына мотивация болып, лайк басып, пікір қалдырып отырғандарыңызға көп-көп рахмет.